Қазақстан қырғыз еліне өтеусіз негізде атыс қарулары мен әскери техникалар береді. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында Қазақстан Республикасының үкіметі мен Қырғыз Республикасы үкіметі арасындағы өтеусіз әскери техникалық көмек көрсету туралы келісімді ратификациялау туралы заң қабылданды. Келісімге екі елдің қорғаныс министрлері 2015 жылғы 24 маусымда Астанада қол қойған болатын. Қорғаныс министрінің орынбасары Оқас Сапаровтың айтуынша, қазіргі таңда таяу шығыста Орталық Азия елдеріне қатер төндіретін жағдайлар көбейе бастады. Осыған байланысты Қырғызстанның қарулы күштеріне әскери техникалық көмек көрсету арқылы қауіптің бетін қайтаруға қам жасалды. Астанада қол қойылды. Келісім Қырғыз тарапына өтеусіз негізде атыс қаруларына патрондарды, зениттік гранаталар және құтыларды С-75 зениттік зымыран кешеніне қосалқы бөлшектер мен жинақтаушы бұйымдарды беруді көздейді. Мүлікті Қырғыз Республикасының Қойташ елді мекеніне дейін Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің жүк көліктерімен жеткізу жоспарланған.